Армысыздар достар, дағды арнасына қош келдіңіздер. Бұл арнада біз химия туралы қарапайым, жүйелі, түсінікті түрде сөйлесетін боламыз. Бұл видео топтамада біз ұбт-ға дайындықты өткіземіз. Бүгінгі бірінші тақырыбымыз ол атомдар және радиоактивтілік. Біріншіден, атом дегеніміз не? Атом дегеніміз ол заттың ең кішкентай химиялық жолмен бөлінбейтін бөлшегі. Оны түсіну үшін ең қарапайым жолы ол металдарға қарау. Мысалы, темір. Темір ол жылтыр электр тоғын өткізетін қатты зат. Егер темірді, кез келген темір затын алып жартылай бөлсеңіз, әлде темір болады. Солай жартылай бөліп тұрсаңыз, ең соңында сізде кішкентай бір нәрсе шығады. Сол аты бізде атом. Сол атом әлде электр тоғын өткізеді, әлде басқа қасиеттері темірге ұқсас болады. Осындай кішкентай зат, кішкентай бөлшек, соны біз атом дейміз. Егер сіз кез келген қарапайым затты бөліп тұрсаңыз, ең соңында сізде атом деген нәрсе шығады. Атом туралы сөйлегенде ең маңыздысы оның құрылысы. Атомның екі маңызды бөлігі бар. Ортасында өте кішкентай бөлігі ол ядро деп аталады. Суретте әрине үлкен болады, бірақ расында ол атомның өте кішкентай бөлігін алады. Және ядроның сыртында ол орбиталь немесе энергетикалық деңгей немесе басқаша қабық деп аталатын орын. Осы екі бөлігі атомның ішінде енді екі анық бөлігі бар, және олар өте маңызды. Ортасындағы ядрода бізде екі субатомды бөлшек орналасады. Жалпы атомның үш кішкентай бөлшегі бар. Ол протон, нейтрон және электрон. Протон мен нейтрон олар атом ядросында орналасады. Электрон ол осы қабықта орналасады. Атом құрылысы туралы үйренген кезде осы үш субатомды бөлшекті үйрену өте маңызды. Протон, нейтрон, электрон үшеуі, және олардың үш қасиеті. Біріншісі ол орналасуы. Протон, нейтрон ядроның ішінде, ядрода орналасады. Электрондар орбитальда немесе деңгейде, энергетикалық деңгейде орналасады. Екінші ең маңызды қасиеті ол олардың массалары. Протонның және нейтронның массалары біреу, электронның массасы 0. Сонымен бірге соңғы қасиеті протон заряды ол бізде +1, нейтрондікі 0, электрондікі -1. Өкінішке орай мынандай заттарды бізге жаттап алу қажет. Сонымен протон, нейтрон ядрода зарядтары протондікі +1, нейтрондікі 0, электрондікі -1. Массалары протон, нейтрон біреу, электрон 0. Негізінде жаттау өте жеңіл, өйткені ядроның ішінде орналасқан бөлшектер массалары біреу, ядрода болмаса массасы 0. Сонымен протон ол P-дан басталады, сондықтан плюс деп жаттап алу өте жеңіл. Нейтрондікі 0, N, электрондікі енді -1 келмейді, бірақ жаттап алуға болады. Осы үш бөлшек субатомды бөлшек деп аталады. Енді екі ұғым туралы сөйлесейік. Нуклид пен нуклондар. Нуклид дегеніміз жалпы ол осы атомның ядросы. Ішінде орналасқан, ортасында орналасқан ядросы нуклид деп басқаша аталады. Ал нуклон дегеніміз ол ядроның ішіндегі бөлшек, мынандай субатомды бөлшектер. Сонда протон мен нейтрон нуклондар болып саналады. Бірге нуклондар, бөлекті нуклондар, кез келген бөлшек ядроның ішіне нуклон деп аталады. Сонда мысалы нуклон саны қанша десе, сіз протон мен нейтрондарды бірге санайсыз. Ал нуклид деген
ұғым келсе, ол жалпы ядро туралы айтады. Осы суретте көрсетілгендей, жалпы біз солай атомдарды көрсетеміз. Әрине ол шындыққа келмейді. Расында атомдардың түрі кішкене басқа, бірақ жеңілдету үшін, біз түсіну үшін солай біз көрсетеміз. Әрине олай сурет салу ылғи қиын. Сондықтан біз символ деген нәрсені көрсетеміз. Әрбір нуклеидтің, әрбір атомның өз символы бар. Мысалы, егер біз көміртектен бастасақ, көміртек, оны периодтық кестеде табуға болады. Нөмірі 6, демек сан 6 болады. Үстіңгі сан 12, қазір бәрін түсіндіреміз. 6 дегеніміз ол біздің атомдық нөміріміз. Атомдық нөмірі. Атомдық нөмірі дегеніміз ол периодтық кестедегі реттік нөмірі. Көміртек ол 6-шы, егер санасаңыз, санда 1, 2, 4, ол 6-шы болып келеді. Ал үстіңгі сан, мына жерде біз жазатын, ол бізде атомдық масса, немесе массалық нөмірі. Осы екі сан периодтық кестеде беріледі. Кез келген периодтық кестені алсаңыз, сол жерде болады. Атомдық нөмірі ол реттік нөмірі, ретімен орналасқан 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ал массалық сан, массалық нөмірі ол басқа бір жерде көрсетілген, басқа сан ретімен емес, ол түрлі болады. Сол екінші сан ол атомдық масса немесе массалық нөмірі. Және элемент немесе атомды көрсеткенде біз осылай бірінші белгісін көрсетеміз, сосын атомдық нөмірін, сосын массалық нөмірін, массалық санын көрсетеміз. Екеуін салыстырғанда әрине жазу, жай элемент атомды, нуклеидті қалай атасаңыз, осылай жазу тезірек, жеңілірек. Өйткені мына жерде тағы да 5 протон қосу керек, 5 нейтрон қосу керек, сосын тағы электрондарды қосу керек. Сондай осыны біз атом дей аламыз, нуклеид дей аламыз, элемент дей аламыз, кез келген ат келеді бұнда. Осы 3 субатомды бөлшектің орналасуын, зарядтарын, массаларын жаттап алғанда, келесі ол осы протон, нейтрон, электрон, оны қалай біз білеміз, санын қалай білеміз. Оны периодтық кестеге қарап білуге болады. Әдетте протон саны ол осы атомдық немесе реттік нөмір дейміз. Атомдық нөмірі. Электрон саны әдетте протон санына тең болады. Егер біз атомдар туралы сөйлесек, ол бір-біріне тең. Ал нейтрон санын қалай табуға болады? Нейтрон саны өте жеңіл. Массалық саны ол минус атомдық нөмірі. Сол массалық сан минус атомдық нөмірі сізде нейтрон саны болып шығады. Неге бұндай бір түрлі жол? Егер атомдарға қарасаңыз, біз алдында айтқанда протон мен нейтрондардың массалары біз 1 деп санаймыз. Сонда электронның массасы біз 0 деп санаймыз. Егер бұны қосқанда, негізінде электронның массасы жоқ деп айтуға болады. Ол жоқ емес, әрине өте кішкентай, бірақ негізінде жоқ деп айтуға болады. Сонда кез келген атомның массасы тек қана протон мен нейтроннан келеді. Және ол ядросында, атомның ортасында орналасады. Келесі нәрсе ол изотоптар туралы айту. Изотоптар дегеніміз ол протон саны бірдей, немесе атомдық нөмірі бірдей, немесе реттік нөмірі бірдей. Қалай айтсаңыз, солай айтуға болады. Протон саны бірдей, бірақ нейтрон саны әртүрлі атомдар. Мысалында, мынау бізде протон саны 1, нейтрон саны 1, демек нуклондар 2, немесе массасы 2, ол бізде сутек. Оны сутек атомы бізде. Егер біз қасында дәл сондай, бірақ протоны 1, нейтроны 2 атомды салсақ, бұл бізде
әлі де сутек, протон саны 1, бірақ енді нейтрон саны 2, сонда нуклон саны жалпы 3 болады. Мына 2 нуклондар немесе атомдар десеңіз, ол бізде изотоп. Мына 2 бізге бір-біріне изотоптар болып саналады. Сонда изотоп дегеніміз сан бірдей, сан әртүрлі болатын атомдар. Жалпы элемент жазғанда біз оны осылай болып жазамыз. Элементтің белгісі сутек, астында протон саны немесе оны Z деп белгілейміз, ол атомдық нөмірі, ал үстінде атомдық массасы А деп белгілейміз. Осылай болып жазылады. Мына екеуі бір-біріне изотоп. Изотоптардың қасиеттері бірдей химиялық тұрғыдан. Физикалық қасиеттері кішкене әртүрлі болуы мүмкін, өйткені массалары оларда әртүрлі. Сосын изотоптар. Мына 2 изотоп, ол сутектердің изотоптары, бірақ расында біз көретін сутек, ол басқа бір сутек, тек қана құрамында бірақ протоны бар, нейтроны жоқ. Мына сутек бізде кездесетін, ең жиі кездесетін сутек. Оның бір себебі бар. Өйткені изотоптар қасиеттері бірдей болса да, олар бірдей емес. Мына сутектің массасы 1, әрине мына сутектің массасы 2, мына сутектің массасы 3. Басқаша біз оны протий, дейтерий, тритий деп айтамыз, мектепте естіген шығарсыз. Бірақ мына сутек ең тұрақты сутек. Атомдар туралы айтқанда, нуклондар туралы айтқанда, нуклидтер туралы айтқанда, олардың тұрақтылығы туралы айту керек. Изотоптардың кейбіреулері ғана тұрақты болады. Мысалы, мынау сутек, протий, бірінші сутек, ол ең тұрақты сутек. Ал мына 2 сутек, олар кішкене одан тұрақсыз. Тұрақсыз болғанда, осы сутектер ыдырайды. Ыдырайды дегеніміз бөлінеді. Өйткені мына сутектің массасы тым үлкен. Осы кішкентай атом үшін мынандай масса тым үлкен. Протон мен нейтрон саны ішінде дұрыс келмейді, сондықтан ол бөлінеді, ыдырайды. Осы бөліну ыдырауы радиоактивтілік деп аталады. Радиоактивтілік ол атом ядросының тұрақсыз болуы және содан ыдырауы. Атомдар тұрақсыз изотоптар ыдырағанда олар энергия бөліп шығарады. Түрлі түрде, бірақ радиоактивтілік осы тұрақсыз атомдардың қасиеті. Келесі видеода ядролық реакцияларды қарастырамыз. Ал бүгінгі үйренгеніміз ол атом дегеніміз не? Атом құрамында құрылысы қандай? Нуклондар, нуклидтер, изотоптар. Атом символын қалай жазу керек? Протон, нейтрон, электрон саны, зарядтары, орналасуы және радиоактивтілік. Осы нәрселерді бүгін үйрендік. Өз пікіріңді жазыңыз, арнаға жазылыңыз, лүпілді басыңыз, бөлісіңіз. Протон мен нейтрон саны бірдей атомдардың астына жазыңыз. Мен сосын тексерем.